атырау облысында су деңгейі әлі көтерілуде бірақ өңірде жағдай тұрақты соңғы аймақта аймақтағы әріптесім нұрсұлтан нұрсейіттен білейік нұрсұлтан қауіп селдіме, жағдай қалай эфирдесіз иә ләйлә бүгін атыраудағы жайықтың деңгейі 534 сантиметрге жетті кешегі тәулікпен салыстырғанда бұл көрсеткіштер еді аз мәселен таңертең сегізден ден бері атырауда су 1 сантиметрге махамбетте 3 сантиметрге ал индірде бір сантиметрге көтерілген жауаптылар сонда да босаңсуға әлі ерте деп қосымша бөгет нығайтып жатыр енді кеше осы индір орал тас жолының кіре берісіндегі жолын су баса жаздады кешкісін жол жабылып екі жабылып, топырақ төселді бүгін қатынас қалпына келді ә, және де осы махамбет пен Сартуғай ауылының жолы жабылған бұған дейін хабарлаған едік ол жерге де екі арнайы су өткізгіш құбыр салынып қазір көліктер емін еркін қатынап жатыр ал төтенше жағдай департаментінің қызметкерлері жайылмада қалып кеткен ә, малдарды қауіпсіз жерге көшіруде ләйлә иә нұрсұлтан ал құлсары қаласын судан тазарту жұмыстары қашан аяқталады екен ләйлә жылуай ауданы Құлсар қаласында бұл жұмыстар жалғаса береді енді бүгінгі дейін 5 миллион текше метрге дейін су сорылып 2906 әлеуметтік нысан мен үй құрғатылған және де үш мың жарым текше метр аумақ дезинфекцияланды қазір электр және газ желілері жөнделіп жатыр ләйлә көп рахмет әріптес айта өтейін мән жайды баяндаған әріптесім нұрсұлтан нұрсейт